Қарағандыда Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесін тойлау басталып кетті. Достық үйіндегі дөңгелек үстелге бүгін аймақтағы барлық этномәдени орталық өкілдері жиналды. Бұл кездесуде этномәдени орталықтардың мүшелеріне облыс әкімінің гранттары табысталды. Достық үйіндегі алқалы басқосуға қатысқан қауым Қазақстан халқының бірлігі тұрақтылық пен дамудың негізі мәселелерін ортаға салды. Қарағанды облысы 100-ден астам ұлт өкілінің басын біріктіріп отыр. Қазір аймақта 75 этномәдени бірлестігі бар. Бүгінгі кездесуде орталықтар өкілдері алдағы жұмыс жоспарларын пысықтады. Бүгін Қазақстан бірлігі мықты мемлекеттік эталонына айналып отыр. Ал әлемде келісім мен ғаламдық диалог алаңына айналған бір ғана қала бар болса, ол біздің астанамыз. Себебі біз бірлігімізден мықтымыз, ұл отанымыздың тағдырына деген ортақ жауапкершілігіміз. Мерекелік шара аясында аймақтағы этномәдени бірлестіктерге облыс әкімінің гранты табысталды. 24 үздік этномәдени өкілдері қаражатты орталықты дамытуға бағыттайды. Жалпы осы бейбітшілік пен келісім біздің бар жетіп отырғанымыз бірліктің арқасында. Бірлік бар жерде береке бар дейді біздің дана халқымыз. Бүгінгі іс-шара біз осының жарқын көріністерін бір деп есептейміз. Сонымен қатар бүгінгі іс-шараның кезеңінде Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелеріне арнайы куәліктерімізді алдық. Қарағандылықтарды бүгінгі және алдағы мерекемен шын жүректен құттықтағым келеді. Бірлік бұл біздің басты ұрандарымыздың бірі. Бірлігіміз жараса берсін. Мерекелік шараның соңы концерттік бағдарламаға ұласып 42 делегатты шығарып салды. Олар Астанадағы сессияға қатысады. Айнұр Абдиева, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды, Хабар 24.